Еңбек мемлекеттік бағдарламасы жұмыссыздықпен күрестегі ең жүйелі жоба. Биылдың өзінде республикалық бюджет есебінен 200 айлық көрсеткіш көлемінде 16 грант бөлініп, жалпы сомасы 200 миллион теңге несие берілді. Ал Оксана Сбасова болса мемлекеттік бағдарламаларға 2 жыл бұрын қатысқан. Шеберлік шыңдайтын курстарды өтіп, тырнақарлеуді меңгеріп алған. Но было очень интересно. Сабақтар өте қызықты болды. Бір ай көлемінде курстан өттім. Жобамды қорғап, грант ұтып алдым. Оқу кезінде тек қана маникюр кабинетін қалай ұйымдастыру керек деген ғана бағытта емес, басқа да тақырыптарды меңгердік. Модульдермен оқыдық, басқа да салалар бойынша білімімді арттырдым. Әрбір модульден кейін тест тапсырдық. Еңбек бағдарламасының екінші бағыты бастау бизнес жобасы аясында 96 адам кәсіпкерлік негіздерінде оқытылды. Для реализации новых бизнес-идей. Жаңа бизнес-идеяларды жүзеге асыру үшін 2021 жылда республикалық бюджет есебінен барлығы 36 әйелге 200 айлық көрсеткіш есебінде өтеусіз гранттар берілді. Оның ішінде 3-ші көп балалы ана, 1-і мүгедек бала тәрбиелеп отырған ана, және мүмкіндігі шектеулі 3 адам бар. Бизнес бастау жобасы өз кәсібін ашамын дегендерге таптырмас мүмкіндік болып отыр. Салтанат Сәрсенбайқызы, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат.